Жұма күні епіңіз үшін қайырлы olsun саатлерде 12:30 эфирде заман. Бүгін Қырмышғалының 827 күні кетмекте. Бұл саат қолып кечкен вақияларынан таныш етмеге азырмыз. Русияның Шымали Кавказ махкемесінде ақиярда яқаланып терроризмде қабатланған 4 мұсылманның іші бақылмасы девам ете. Адвокат Эмиль Курбидинов білдіргеніне көре, бүгін махкеме шаатларыны діңлейджек. Олар видеоконференция вастасынен ақиярның арби махкемесінден қошылажақлар. Шаатлық етежеклерінің чоқысы қабатлайжы тарафны тұтажақ қырым татарлардыр. Руслан Зейтулаев, Нури Примов, Рустем Ваитов и Фират Сейфулаев Нысанки Хизбут Тахрир бірлешмесіне алақасы олғанында шеклеп терроризмде қабатлайлар. Сегодня будет проходить в режиме видеоконференции все это дело. Свидетели будут находиться в Севастополе в военном суде. Кто это именно будет, точно сказать не могу из свидетелей, потому что однозначно не определились прокурор с судом. Порядка 30 свидетелей. Это различные свидетели от сотрудников ФСБ до членов религиозных общин. И очень много, да, действительно, крымских татар, мусульман. Из целой вот этой когорты свидетелей будет выбрано ими. Вот, это будет, минимум 3-4 человека. По некоторым, как объясняли наши подзащитные, как бы все понятно, потому что это их бывшие оппоненты еще по Украине, которые пытались забрать их общину, забрать землю из-под общины. Вот, то есть руками Федеральной службы безопасности эти свидетели пытаются как бы свести старые счеты с ними. Но есть персонажи, свидетели, с которым действительно много вопросов. Все свидетели обвинения в основном свидетельствуют чисто с субъективной точки зрения. Это какие-то там оценочные, субъективные мышления их о чем-либо, либо о ком-либо, характеристики и так далее. В зависимости от того, кто это будет, уже будет и строиться там линия защиты нашей. Вот. И суд настаивал все-таки, чтобы мы присутствовали в Ростове. Мы сегодня с коллегами решили все-таки явиться в то административное здание, где будут непосредственно находиться свидетели, чтобы там их допрашивать и в таком режиме. Украина тілшілерінің әзірлігі Ростовта қарымтатарларға қаршы башланған махкемеге өз наразылығыны білдірді. Назерлік махкемені дерал тоқтатып, мабуслеріні азат етмеге талап ете. Халқара жематшылыққа есе Русияге қаршы олған сияси ве дипломатик басқыны арттырмаға чағырды. Министерство иностранных дел Украины выражает решительный протест в связи с началом в России судебного процесса по делам крымских мусульман, граждан Украины, Рустема Ваитова, Фирата Сайфулаева, Юрия Примова, Руслана Зейтулаева, которые были незаконно задержаны на временно оккупированной территории Автономной Республики Крым и перемещены вопреки их воле в Российскую Федерацию. На фоне незаконного запрета деятельности Меджлиса крымско-татарского народа рассматриваем такие действия российской власти, как дополнительное свидетельство политических репрессий, системно применяющихся оккупантами против наших соотечественников. Все обстоятельства этого дела указывают на то, что судебный процесс, который начался 1 июня в Ростове-на-Дону в Северокавказском окружном военном суде, станет очередным демонстративным судилищем над незаконно удерживаемыми украинцами. Требуем от Российской Федерации немедленно прекратить этот очевидный фарс и освободить всех граждан Украины, которые незаконно удерживаются на территории России. Призываем мировое сообщество усилить политическое и дипломатическое давление на Российскую Федерацию с целью недопущения дерзкого нарушения ею прав человека и свобод, заложниками чего стали десятки граждан Украины. Хан-Сарай Козогынды еқыла, оның табаны асылған. Бұны таздықлаған ресімлеріні фоторесам Ильдар Ибрагимов өз Facebook сайфесінде ерлештірді. Хан-Сарай бұл дүнияда қалған екене қырымтатарларының сарай мемаржылық темсалидыр. О 16 асырының башында құрылған бинадыр. Ишгалжа хакимиеті Хан-Сарай ешілгеніне ичте қайғы чекмей. Хан-Сарай хадимелері бинаны сақламақ үшін таван түшмесін деп, ичер тарафындан тіремелер қойғанлар. Түневін яғанақтан сон Ярамаданын чешіт шерлерінің соқақлары өзенге чеверілді. Себебі елларда олған ливневкалар чалышмай. Елларда су севиесі көтерілгені себебінден тықанықлылар пейда олды. Инсанлар есе елларыны ялда кечмеге мечбур еділер. Ярамадада енді 2 аптадан берлі аман-аман еркун фуртуна вазиеті илян етілі. Бүгінде қарымда яғанақлар олмасына тақмин етелер.
Ахмеджетте есе сағанаққа бақмадан асфальт төшейлер. Бұны таздықлаған видеоны интернет қолланайчылары ерлештірді. Қайделерге көре сылақ ерге ве асылды яғмұр яғанда асфальт төшелмесі ясақтыр. Ахмеджет сакинлері шикайет етелер. Құравада ішчілер атлана, яғмұр башлаған сон ішке кірішелер. Вот так в Симферополе кладут дороги. Я им сказал, что это ненадолго. Сегодня развалят. Ой, нахуй, не хочу. Они сказали, что будут восстанавливать дорогу за свой счет. Ну, а он сказал. Азербайджанлылар Қырым татарлар ақта клип шығардылар. Анда Қырымнан тамыр халқы ақта тариф етіле, бұне берабер ярмаданын гүзел манзаралары көстеріле. Клипні азербайджанларының о гүзелі яшлар бірлешмесі азырлады. Еді дақалық клипте Қырым татар халқы пейда улығы ве мешур инсанлары ақта тариф етіле. Этого удивительно красивого края. В зависимости от расположения на территории Крыма мы можем проследить интересную специфику самого крымского тюркского народа. Удаляясь от центра Крыма на север, мы можем проследить взаимосвязь языка с современным ногайским и казахским языками. Удаляясь же от центра, в южном направлении, мы можем увидеть близость языка к турецкому, гагаузскому, азербайджанскому языкам. И все это, будь это или равнинные степные поля, или же скалистые берега Черноморского побережья, все это и есть Bizim Крым. Ұсатқа олған сонки қаберіміз еді сілерге ейкүнлер тілейм. Невбетеки айларымызны қачырманыз, дайыма атырылы олыңыз. Көрішмек үзіре.